Президентом страны господином Токаевым было нарушено фундаментальное право человека на жизнь. Польша астанасы Варшавада өткен ОБС жиында құқық қорғаушы Бақытжан Төреғожина Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевты сынға алды. Оның сөзінше, Қазақстан билігі қаңтарда азаматтарға оқ атқандарды жасырып отыр. Қазірге дейін билік 90-нан аса істі жапты, дейді құқық қорғаушы. Төреғожина қаңтар трагедиясын халықаралық деңгейде айту маңызды болды, дейді. Это как раз возможность сказать всем. Бұл баяндама Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының демократиялық институттары және адам құқығы бюросы мен оның елшілеріне Қазақстанның азаматтық қоғамы қаңтар бойынша халықаралық тергеу күтіп отыр дегенді жеткізуге мүмкіндік берді. Олар оқиғаны Қазақстан билігінің келісімінсіз ақ Мәскеу механизмі аясында тергей алады. Ұйым мүшелері Қазақстан бұған зәру екенін, елде мұндай өтініш бар екенін білу керек. Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы жиынының екінші күні Төреғожина Қазақстандағы оппозиция мен тәуелсіз журналистердің әлі күнге дейін қудаланатынына шағынды. Ұйымнан Қазақстанды Еуропа кеңесіне қабылдамай тұрып, биліктен алты талапты орындауын талап етуге үндеді. Освободить всех 13 политических заключенных. Қазақстан билігі 13 саяси тұтқынды босатсын. Пікірін ашық білдірген 1,5 мыңнан аса азаматтық белсендіні қудалауды қойсын. Арасында ҚДТ, Көше партиясы мен Алға Қазақстан бейбіт оппозициялық партиялар бар 21 саяси партияны ресми тіркесін. Тәуелсіз кәсіподақтарды тіркесін. Тұтқындар құқығы бұзылғаны туралы видеоны бөліскен үшін кеше тағы 7 жылға сотталған Жаңаөзендегі жұмыссыздар лидері Ержан Елшібаевты дереу босатсын. Журналист, Демпартия лидері Жанболат Мамайды дереу босатсын. Лидера Демократической партии Казахстана. Бұл жиында Қазақстан билігінің өкілі де отырды, бірақ Төреғожинаның баяндамасына жауап бермеді. Бір күн бұрын 27 қыркүйекте Астанадан баяндама оқыған қоғамдық даму министрлігінің өкілі қаңтар оқиғасы туралы ештеңе айтпады. Ол елде саяси реформа жүріп жатыр, бағытымыз демократия деді. Қазақстан президенті маңызды демократиялық өзгерістер болатынын жариялады. Бұл бастаманы биыл 5 маусымда өткен республикалық референдумда халықтың 77% қолдады. Қазақстан саяси реформалар пакетін әрмен қарай іске асыра береді. Бұл реформалар біздің адам құқығы мен еркіндігіне демократиялық қоғам құруға бағыт алғанымызды көрсетеді. Төреғожина Варшавадағы сөзімді әуелі Қазақстан билігі есту керек дейді, бірақ никакой реакции пока не было. Я считаю. Әзірше биліктен ешқандай реакция жоқ. Олар біздің үнсіз отырмағанымызды білу керек. Қоғам жауап күтіп отыр. Бұл баяндама әсер етеді деп үміттенемін. Өйткені бұл сөздерді мен өз атымнан емес, қаңтар кезінде жапа шеккендер атынан жолдап отырмын. Біз олармен байланыстамыз. Олар үнемі Астанаға барып сұрақтарына жауап іздейді, бірақ ешкім жауап берген емес. Пытаются получить ответ на свои вопросы, им никто не отвечает. Қаңтар оқиғасы кезінде кемінде 238 адам қаза тапты, мыңдаған адам ұсталып, қылмыстық істер қозғалды. Құқық қорғаушылар оқиғаны шетелдік сарапшылардың тергеуіне беруді айтып келеді, бірақ қаңтар қырғынын террористердің шабуылы деп атап, ескертусіз оқатуға бұйрық берген президент Тоқаев халықаралық тергеудің қажеті жоқ деген. Аян Қылмұрат, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.